Осындай витпен номер, двухместный номер, төсек күшті, жұмсақ әбет болды. Холодильник бар, осындай бөлме и туалет есть. Душ сыртта. И аша тұр. Осындай номер бар. Компаниядан келген күшті далада беседка, мына жақта отыруға болады, орындықтар. Күшті условиялары. Bir түнек шыққанға 20 000 теңгеге стоит деп ойлаймын. Осындай дейді. Түнімен түсе бересің.